Баулинское телевидение начинает свою работу. В студии Райан Замов. Здравствуйте. Сегодня вашему вниманию предлагаем передачу «Парбл Даклар» и музыкаль «Буляк». Оставайтесь с нами. Құрметлі телевизор қараушылар, бүгін «Парбалдақлар» тапшыруында Болы шәһәрінде ғұмыр етуші Рәшиде хан Ғатаулла Юсуповлар. Ярты ғасырға яқын иннеңге қойып, мотор өрнек ғұмыр юлы өткен парларға қорап сұқланмай мүмкін түгіл. Ондайлар байтақ, ләкин һәр ғойләнің тұрмышы, ешейш күн күріші өзіншелекле, қойшандыр қыз білән егіт болған парларының қауышу тарихы қызықлы. Юсуповларының бірінші танышу күрішілері бір күруді ғашық болудан башланған. Мен Түймазар районы Қора тауында яшадым, сонда тудым. Шында оқыдым Қора тауында мәктепте, ұлағыттарына 8 жылы қына мәктебі. 70-ші жылына бауылға келіп, шыннан берлі бауылда яшаймыз. Мен Краснокамский район Йоған Қойнық деген ауылда тудым. Көп ішлі семьяда тудым мен. Біздің негенде әңкейі біз бекеші нетіп кетті, дүния қойды да. Барбада біз, мен өзім баш бала, қыз бала болдым, қалғанлары бізге ер бала болды. Шуай тұрып, әнке енді 43 жаста өлді, өзі біз енді шушы опайларымына өзім ап келіп, өзі біз көбірек өзі бізді тәрбиеледік енді. Ғатаулла бір сөзді айтмады, әлхамдулиллах шүкір. Башта әнке енді шу 43 жаста өліп кетті опайым, ең бәлекей опайым 4 жаста болып қалды. Қорғаға керек, тәрбиелерге керек. Мен әлі күйеуге шыққаным, шол ұлым малайымына бара шатым. Шуай тұрып, ол хатта да ярдам беріп тұрды, ярдам етті, тошламады. Шу хатлы неінде жеңіл болды. Олай ауырлығын тұймадым. Қазір бетінді мен сосын сажықта ярдам етілер. Ондай нелерге, семьяларға енді мен олай ондай нелер барып жүрмедім. Мен білмедім де сосын сажықтыны. Өзі біз енді оқытып, бұрғайда іштәділер, шулы енді әндікәшілерім, шулай тәрбиеледік енді оларына. Халық тілінде кішіні Йозмыш, Ризық Юртәдіп әйтерге ярадалар. Екісі екі районда туған Ғатаулла абай һәм Рәшиде апаны Йозмыш қауыштырған. Рәшиде апа білен октябрьскеда менің білен болы жегітті Шафигүлі Рүстем біле бірге су жеттік біз, армия Германияда. Ол қалды, ол сержант дейі. Мен оларға қозғалан келгенім, Баулы Шерет аэропорт, октябрьске Баулы Шерет аэропорт автобуса бердіңдер. Бұл Рәшиде октябрьске оқығамыған күлінер өшелішеде. Екі жылдан мен шушы бір автобуса келдік та аэропортқа кірген едік, сұржақын ұнаттым да түстім де қалдым. Бұл іптәшімімен қарашақын көрдім де енді, шылдан тоныштық біз. Сұржақ екі бір ел бірге сұйтан қадірлі түгіл, бұл қадірірек болды. Шойты мұна соныштық, оқуым бітірді. Мен Тимазда трактористке дейін оқуым қалқызды барғаны, бұл қорғы оқып, екі біз оқуларын бітірдік та, соныштық та, үйленіштік та қойдық, жоп келі ғана бұлды та қойдық. 70-ші елін армиядан қойдық, бір ел дегенде үйлендім де қойдым. Мұна шымды жойлы ғана бұлды. Мотор сүләшісі менің білен, ярын айтам мұным білен, мейтен бәрімен тонышайын дейдім. Шымдан адресін берді ол мені, октябрьске қойды тұрған. Ол малайларына сұрайым, октябрьске жегіттерді сұнды ұран. Жоқ дей, ғатырлады, сені қолдаған ол дейлер. Мейтен сұнды ұран бар ма, октябрьске дейлер, жоқ дейлер. Болған, дейлер, ол малайлар білмегенлер, қалды ұран бар ма, октябрьске де. Сөйтіп, Түймазыдан келе бердім, октябрьске оқудан соң танысып сұрай жүрдік. Сөйтіп, мына еттік, үйленістікті қойдық, яшаймыз Аллаға шүкір. Қазір мына 48 жыл бірге яшаймыз. Ғұмыр болса, елінде тұрған есеп бар. Құдай тағала ғұмырын берсе. Рәшиде апа, мына Ғатаулла абай өзіңізге енді танысу ұғызын сөйлеп кеттіңіз. Мына сіздің көңілде шушы күн неше есіңізде қалды? Неше болды ол мына сіздің сәбізге? Мен енді неге шушы октябрьскеде біз не оңайлыға каникула қойтарып жіберділер екі атнаға бетінде. Шына біз 4 қызайық, билетқа бастық, шынан кері емінен іптәшім келіп басты біздің артқа. Шынан кері олай де, мен де өзім алам дейі сізге билетіні алмағыз дейі. Бей қызлар аптырадылар, күлшілер қазір. 4 қыз бір ұя тұрадыр ек,
Өзіміздің шол Нефтекамский яғынан, Краснокамский яғын, Нефтекамский енді яғынна Иска Койнықтан еді бірсі, бірсі тоже Янал районынан Иткенегі деген ауылдан еді осыя, Гүлхабира еді, тоже Нефтекамскийдан шылай дүрт қызы екбаз бригатырдық. Олар да оптырадылар енді, шынан кері бұл мені ұзатып жіберді, Самартына үшабыз, Мактябрс шу қызларының нейінен Нефтекамскийға прямай Самарт үшай еді ол вақытта. Шылай тіріп, мен енді шамадым, ярай ұзатып қалды енді бұл бізіне. Бәй көп мүдір вақыт өткені, көзіме көрінем екені деп тұрам, келіп кірді, сізінде шақыраларды қожабыз айты. Квартирада тұрдық өйтінен дапшы еті ой. Бәй мен шықсам, оптырап қорап тұрам, сіз мен айтам, кім боласысың деймін. Оптырабым кел. Шуай тұрып, анан сұғы енді, шуай еріп кеттің енді, ердік, анан сұғы енді, әйбәтін айтып, шу қауыштық енді, анан сұғы 71-ші елінде, шу ұршатыбыз, ұңғыбыз тұлы бетінде ұршатыбыз. Анан сұғы енді, 71-ші елі, 78-ші елді енді өзәлім, өзәлін алып қайттық, Аллағы шүр енді, екінші бола болып. Ғойле башлығы ғотауылла бұның ойлап, шулық вақытта жүр тілі болып, күркем етіп шайырып сүйлешуі, мендегіне ауыр вақытларыны да оңайғына өткеріп жіберерге ердем еткен. Икісінің да собыр, түзім бұлырға керек деген девиз білен ешеулері тұрмыш вақытларынан үстін болып, ауыр қойғыларыны да ұздырырға күш берген. Біргеміне шушылай ешер үшін, ират кішіге тұрмыштан енде бұлырға керек? Тұрмышқа деп, дүнгеде түрлі қал бұлайынды. Мен оның Әйттәрін таңнамасылам, ол менім әйттәрін таңнамасылам, тұрмысты ол бетінді. Мүшікті біз қасып тұрышабыды енді, екі біз бір сүлді ешерге тұрышабыды. Қайтып мұна ешадық, ешеп келерді енді. Балалар мұна олың ашықыр үстілер енді қазір. Сабырлық керек. Сабырлық, соры алтын дегенлер, шол қатлындық сабырлық бұла керек. Мені мен бүттін шырмобилистлерінің қатындарына да емі, Аллах әділегерден бесін деймін, шол қатлындық не? Бек нық ауыр олар білен. Бір нәсігі қошы тілінде шыға керекмей. Олардың бек нелері біткен қораға керек. Нық ауыр ол Шырнобылстының қотындарына мен бар сына да Аллах әдеден ердем сұраймын. Мен өзім әне түгіл, бүттін үсіне сұраймын. Сабырлық білсін Аллах әдегілі шулғына. Сабырлық болса, ешерге бола бір-бірің әйінде ел қиырға керек. Бірің үндешкенде, бірің тұқтап тұрасың бетінде, үндешмей менді көбірек шол өтіп кетейінде. Ғотауылла бұйға елесіндегіне түгіл туған елі туған жері тұнышлығы үшінде таулар көшерерге әзір тұрған батыр үреклі ерегіт. Оңы Чернобыль авариясын ликвидацияйлы өдеді қатынашырға тұры келген. Икінші тапқыр военкомат аша қызметке олыну, яки екі бала құшақлап қалған Рәшиде апаның хис кешерішлері бүгін де дұлқынлану аша есін әтші. Чернобыльге 86-шы жылына август айы мен Сиер сақшысы Александровқа ғубарқа кеттелем. Сәлің ұлақта да сапта инструктор болып. Газ бесат машинада шыннан түнгі екеде мегафонға басып, баян қаматтан өз баянтайлар әйді кейін ап кетабы сені. И шыннан августың шыл нүшелері болған бір, мені ап кеттілер неге баян қаматқа, баян қаматтан ап кеттілер қолданға бізді, үші ау кеттік бауылыдан. Мына екі біз өлділер, екі біз мүлімді кеткенмір. Құдай тағылан меға көпмесін берген тұрған бір, анысын бір кімді білмейді. Ишіннан август, сентябр, октябрда қойттым, үш ол болды менанда. Түгінде машинадан шығардым енді. Бек сеген ойша жерлерді кіріп, сонда жуып, нетіп, сонда ішілі башқардық. Сонда сұрайтып, октябрда қойтты мен мұна жыл. Онда жыл 25 дозы мен оғызым да, орсағын ұры өттер мәлбілер. Неге бұрынға ләгәсі еді, кім неше көзі ләгә, шылайсы, мұна мен шынды ләгсін. Ғотауылла абының ғөмірі машина рөлі артында өткен, Рәшиде апа ұзақ еллар сату алу өлкесінде әшіләген. Бүгін алар ексі де лайықлы елда болып, қызлары қам ұнықлары бәқітіне сүйініп ешілер. Әнием келді. Әу, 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 әу
Балалар үскендегіл іште болды, әқазір шул иқтибарыны ұнықларыбызға беребізді Рашиде апа. Мені бүртінші шонда ешеген қолықларға құдайым Аллаға тәлекейім, сабырлық берсін. Сабырлық болса, бүтін әсі кедеба сабырлық болып, сән икінші сәлеметтік берсін Аллаға тәлі, ғойда бәқытты беріп, ғойықсыз қасыресі ешеген Аллаға тәлі насып есін. Икі дүние рахатында, икі дүние бәқытында ешеген насып есін. Болша жер шонда қолықларға да құдайым тілеймін, тілектерін қабыл есін. Инді құдайым Аллаға тәлі кейім, ешін рахат жұлқатлы. Бүтін нәрсе бар, әлхамдулиллахи шүкір, ешінерде тұрмышының қадірін біліп, исен сау қойғысы қасыресі ешесінлер, оқысынлар. Әлігі күнде де Аллаға шүкір, балалар кесе, әбі де, мен де үйгірісіп тұрабыз, қорша алабыз. Балашаға бүтінді бұл қадірлі бүтінді алар. Біттігі үзім үскенде балаларын бек ұшақлы етіп бұлмады, ішіледік бейт. Мені қай екі бүді пенсияда бұлға іштім балаларын күтіп, қорша алып, шықынашып қорша алып кірсем. Жарата бұл Аллаға шүкір, келі берілер балалар да. Болғанына шүкір етіп, сабыр болып ешерге үйренген Рәшиде апаға ұзған ел қош сәфәрі қылып қойтырға да насып болған. Бүгінгі күнді ол балаларына бәхет, илге күнгі тынышлық тіләп, беш вақыт намазын қалдырмай. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Олма ағашыннан ерақ түшме деп әйтірге айратабыз. Жүр түрлі шоян сөзлігі тауылла бұның қолында қар вақыт гармон болған. Оңа қарап қызлары гүзел де кішкенеден өк гармонда ойнарға үйренген. Олғына да түгіл, кем гармон ойны, кем жерлі бұға үйледі. Прошу вас, серьезно, я не хмурьте прекрасные лица. Вспомните детство, и пусть в вашем сердце песня его повторится. Небо, небо, небо высоко, море, море, море глубоко. За горой волшебный лес, за рекой страна чудес. Отасының нәсілден келе тұрғандар енді мені отасының не отасы да ойнаған гармонда тальянда, анан кере абзайсы да ойнаған, оның двайрутның енді абзайсы да ойнаған тальянда, оларының нәсілдерінде шындай нелер бар. Нәсілден келе тұрғандар енді. Өзәл қойтайыда Садиктан ысқалқы бар бетіндегі секрет тұрған. Шу ысқалқыны микрофон етіп қойып, анасын бәлекей гармон алып бердік. Шу гармонда ойнап, емейтін бара қызым, балқынға шығады, балқында ойнамайтым, нейтесің, ярамайтығы тауш нейінде. Қыш-қырып шу гармонда балқында шығып, өзі жұрлап, өзі ойнап, шулай неттейінді ол, үйренді, өзінен өзі үйренді. Қар іш ғамәлләрі білен болаларына өрнек болған әтиенелеріне қызлары гүзел де шексіз рәхмәтлі. Әтіне, әнені бік яратам. Олар мені шуқарлы құрмәт етіп, қорап үстіргенлер. Мені қазір бағаларым да бар, Аллаға шүкір. Оларын да яратып, шылайтып, яшейбіз. Қарат яғым дос ішлерім, тішлеріме кіресіз, тішіме кіріп, іске түшіп, күзәгімні үзәгімді.
Милли маңлар, үзіліп-үзіліп кіне әйтіп бірі, тотар көлі нелер сізгенін. Мискен болып тұрған 300 жылда, тәңдер бізнің ішек ізгенін. Хайран болып жылғыны тыңлап тұрдым, тошлап түбән дүния ұйларым. Көз алдымда көрген түсілі болдым, бұлғар қам ағыдыр бұйларым. Түзәлмадым, бардым жылғышыға, дедім, қардаш бұл кей, ненде кей? Жауабында милеттәшін нема, бұл кей бұла, деді әлі кей. Ғабдуға тұқай милетке. Бар ойым кешен күндісін сізнің қоқта милетін. Саулығым менем саулық, ауруым менем ауруым. Сен қоршында бар нәрседен де іске хан құрметлі. Дүнге берсәлер де сатмам милет, милетімнен. Сенекі деп есептесәлер бәхетлі мен. Игілікілі шағырың боларға ниетлі мен. Көңілім милі деген сөзіне сүйе. Білмем неде милетім, мені милі ет, мені шаттылық бөлеге. Мен сені яратуымны сүйледім. Ей милетім, мен ұшанам ке, сен де мені дұрыс көресің. Низкие цены – это реальность. Кофе Якобс 190 грамм 229,90. Приходите. Магазин «Светофор». Бавлы. Промышленная 14А. Ты, конечно, не ребенок, но известно же с пеленок гигиена первым делом. Руки моем оголтело. Стоп коронавирус РФ. Вирус, который мы победим. Вместе. Низкие цены – это реальность. Свинина охлажденная, всегда по выгодным ценам. В магазине «Светофор» Бавлы, промышленная 14А. Подробности уточняйте у продавцов-консультантов. Яркое солнце. Удобный шезлонг. Модный прикид. Проходка на вечеринку. Ее телефон. Но все это в прошлом. Успей вернуть свою жизнь. Низкие цены – это реальность. Электрошашлычница «Нева» 1511-60. Приходите. Магазин «Светофор». Бавлы. Промышленная 14А. Я хочу быть с тобой. Жизнь станет честной и справедливой. Только никому об этом не говори. Я не хочу совершать насилие. Мы совершаем праведные вещи. Ты можешь стать одной из нас. Приходят данные, что бомбу взорвала террористка-смертница. Ты готова? Нет. Низкие цены – это реальность. Кита свежемороженое 259,90. Приходите. Магазин «Светофор». Бавлы. Промышленная 14А. Татмедиа.ру. Подписывайтесь онлайн на газеты и журналы легко и быстро. Огонь не приходит в лес сам по себе. Огонь приносит человек своими руками. К
Каждая брошенная в лесу сигарета – угроза пожара. Yeah.
дәрвалар күн елі күзі күсі. Күзілерге қорап, елмайу ән, кересі сөйілерге білгісі. Уважаемые телезрители, на сегодня мы завершаем свою работу. Следующий выпуск выйдет 28 апреля. Наши корреспонденты расскажут вам о главных новостях недели. А я с вами прощаюсь. Берегите себя и оставайтесь дома. Всего доброго.